Мектептегі қауіпсіздік мәселесі күрделеніп барады. Білім ордаларын заманауи бейне бақылау камералары және дабыл түймелерімен жабдықтау керек дейді мамандар. Қазір 10 мыңға жуық мектепте тексеріс жүріп жатыр. Әріптесім Бекзат Аманов толықтырады. Елдегі мыңнан аса мектеп полицияның жедел басқару орталықтарына қосылмаған. Мұнда бақылау режимі қатаң сақталмайды. Оқыс оқиға туындаған жағдайда оқушылар қауіпсіздігін қорғау қиындауы мүмкін. Себебі білім ордаларын арнайы даярлықтан өткен мамандар емес, қарапайым адамдар күзетеді. Әсіресе қорған болатын күзетшілердің қатарында зейнет жасындағы адамдар көп. Бұл оқу ошағының қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмайтыны түсінікті. Осы үшін ата-аналар баласының амандығын алаңдайды. Тіпті қауіп сырттан емес, сол мектеп оқушыларының өзінен туатын кездер болады. Ал кей білім мекемесі бұл мәселенің алдында шарасыз. Осыған байланысты үкімет мектептегі күзетті күшейту мәселесін қайта қарады. Бүгін тақырыпты балалардың қауіпсіздігіне арнаймыз. Армысыз ағайын, эфирде анығында. Ақпан айының басында Петропавлда 9-шы сынып оқушысы мектепке балта мен пышақ әкеліп, 3 оқушыны жарақаттаған еді. Салдарынан 2 балаға ота жасалды. Мұндай оқиғалар көрші мемлекеттерде де жиі қайталанады. Сарапшылар мұны қауіпсіздікті күшейтетін кез келді деп қабылдау керек дейді. Жауаптылар да мұнымен келісетін сыңайлы. Олар қазір елдегі барлық мектепте тыңғылықты тексеріс жүргізіп жатыр. Бүгінге дейін 7 мыңға жуық мектептің күзет қызметі майшаммен қаралды. Бұған 162 мониторингтік топ жұмылдырылды. Жұмыс наурызда аяқталады. Олар алдымен қауіпсіздік жүйелерін тексереді, сосын төтенше жағдайға педагогтардың дайындығын тексеріледі. Мониторингтік топ тіпті қолдан қатер туғызып, дайырлықтың деңгейін анықтауы мүмкін. Премьер-министр Әлихан Смайылов мұндай тексерістер тұрақты түрде өтуі керек дейді. Себебі балалар қауіпсіздігін қорғауда түйіні тарқатылмай тұрған түйткіл көп. Атана мектептегі баласының жағдайы мен қауіпсіздігі үшін алаңдамауы қажет. Білім беру ұйымдарының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қойылатын талаптар күшейтілді. Бұл талаптардың сақталуына тұрақты түрде мониторинг жүргізілуі тиіс. Өңірлерде проблемалар әлі де жеткілікті. Кей мектептердің камералары стандарттар мен техникалық талаптарға сәйкес келмейді. Барлық білім ошақтарын полицияның жедел басқару орталықтарына қосылған бейнебақылау мен мамандандырылған күзетпен және дабыл түймелерімен қамтамасыз ету керек. Оқу ағарту министрлігінің мәліметінше 2020 жылмен салыстырғанда бейне бақылауы бар мектептер 2,5 есеге, лицензияланған күзет 7 есеге және ескерту түймелері 21 есеге артқан. Қазір барлық мектепті осылай жабдықтау жұмыстары жүріп жатыр. Жалпы елде білім беру нысандарын терроризмге қарсы қорғау жөнінде бекітілген арнайы нұсқаулық бар. Мұнда мектептердегі қорғаныс мәселесі толық қаралған. Мәселен, 300-ге жуық оқушысы бар білім ордасында бейне бақылау және құлақтандыру жүйелері болуы керек. Ал 700 адамға дейінгі нысандарға бейне бақылауды жедел басқару орталықтарына қосу және дабыл түймелерін орнату міндеттелген. 700-ден астам адамы бар мектептер мен облыс орталықтарындағы мекемелерде турникет және лицензияланған күзетпен шарт болуы керек. Бейне бақылау жүйелерімен елдегі білім мекемелері толық қамтылған. Оларды әкімдіктер нұсқаулықтың жаңа талаптарына сәйкестендіріп жатыр. Жедел басқару орталықтарына 6 мыңға жуық білім ошақтары қосылды. Лицензияланған күзетпен 2 мыңға жуық дабыл түймелерімен 2400-ден аса білім беру нысандары қамтылған. Дегенмен бірқатар өңірлер бұл жұмысты жаңа оқу жылына дейін толық аяқтауы қажет. Кей мектептер қауіпсіздікті күшейтуге асықпайды. Келісім шарт жасау, мемлекеттік сатып алу сынды мәселелер қағаз бастылыққа салынып жүр. Бұл бюрократиядан айналып өтуге де болар еді, бірақ білім беру мекемелерінің басшылары әзірге бұған бейжай қарап отыр. Сол үшін енді бірінші басшылардың жауапкершілігін күшейту, бақылау өткізу режимінің тәртібін айқындау мәселелері қаралып жатыр. Сонымен қатар тәрбие жұмысын қайта форматтау және педагогтарды даярлау жоспарлануда. Оның ішіне балалар қауіпсіздігіне арналған жаңа тақырыптық модуль енгізіледі. Анығы осы.